Өз қаражатын бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорынан шешіп алып, аннуитет алуға асығатын тұрғындарымыздың саны өсіп келеді. Тек былтырғы жылы 2700-ден астам адам өз жинақтарын сақтандыру компанияларының атын аударған екен. Бұл халықтың мерзімінен бұрын зейнетке шығуға деген ынтасы ма, әлде қордағы қаржының төмен табыстылығы ма? Тілшіміз Жанар Жолтаева анықтап көрді. Биылғы жылдың бірінші қаңтарынан бастап бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында өмір бақи жинаған ақшаңызды зейнетке шыққанда бір дегеннен шешіп алуға қақыңыз жоқ. Зейнетақымен қамсыздандыру туралы заңға енгізілген өзгерістерге сай, бұл қаражат салымшы көз жұмғанға дейін ай сайын бөлшектеніп беріліп отырмақ. Сондағы ең төменгі сома 15274 теңгеден кем түспеуі тиіс. Бұл тәртіп зейнетке шығардың алдында жинақтары 900 мыңнан 2 миллион теңгеге дейінгі салымы бар адамдарға таралады. Дәл қазіргі уақытта олардың саны 62 мың. Единовременно они смогут получить пенсионную выплату. Зейнетақы қаражатын бір рет және толық көлемде жинақ мөлшері өтініш берген күні ең төменгі зейнетақының 12 еселенген мөлшерінен аспайтын салымшылар ғана ала алады. Биылғы жылы оның көлемі 404940 теңге. Жалпы бүгінгі күні бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында 7 триллион 78 миллиард теңге халық қаражаты бар. Ұлттық банк бұл ақшаны сақтап көбейту міндеттемелерін мойнына алған. Ал орталық банк басқарып отырған активтерден түскен табыс былтырғы жылы 551 миллиард теңгеге жуықтаған. Яғни қордың зейнетақы активтерінің табыстылығы 7,192% болған. Ал бұл 7,1%-ға тең келген инфляциядан сәл-ақ жоғары. Енді пайызбен шаққанда 7,92% құрады. 7,92% құрады. Бұл енді біз инфляция деңгейімен салыстырамыз ғой. Инфляция деңгейі 7,1% болды сол кезде. Біз көрсеткіштерді солай есептейміз. Яғни сіздер тек қана қазір ақшаны сақтап қана отырсыздар, бірақ көбейтумен айналысып жатқан жоқсыздар, яғни түсінген бойынша инфляцияны ғана жауып тұрып пайдаланасыз. Я енді оны жауып тұрған жоқ, кәдімгідей жауып отыр ол деген мысалға. Осылайша зейнетақы салымдарының табыстылық көрсеткіші қарапайым теңгелік депозиттің табыстылығынан да кем. Бұған қоса ресми жерде тіркелмеген, алайда өз-өзін жұмыспен қамтып жүрген 2,5 миллионға жуық адам міндетті зейнетақы жарнасын төлеуге асықпайтын көрінеді. Сонымен қатар жинақталған ақшасын аннуитетке жұмсап, қордан алып сақтандыру компаниясына аударғандардың саны да былтыр алдыңғы жылғыдан артқан. Жанар Жолтаева, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы.